Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жанындағы ғұламалар кеңесінің 9-шы отырысы нендей мәселелерді көтерді? Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы Ержан Қажы Малғажыұлының бастамасы менен муфтиятта ғұламалар кеңесі құрылған болады. Бұл ғұламалар кеңесінің атқаратын жұмысы өте маңызды. Олай дейтін себебіміз, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында пәтуа бөлімі бар. Және дін әрқашан өзі заманмен бірге, көшпен бірге жүретін дін. Бұл ислам діні ақыр заманға дейінгі өміршең дін болғандықтан заман қоғамдағы кез келген өзекті мәселені, қоғамға қажетті сұрақ, сауалдардың шешімін айтып беруші, беру үшін осында ғұламалар кеңесі құрылған. Жаңағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ішіндегі пәтуа бөлімінен шығатын пәтуаларды да осы ғұламалар кеңесінде бекітіп отырамыз. Осы жолы ғұламалар кеңесінің 9-шы отырысы өтті. Ол отырысқа бірнеше мәселелер күн тәртібіне енді. Күн тәртібінде атап айтатын болсақ, елімізде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев биылғы жылды Қазақ хандығының 550 жылдығын атап өтуді алға қойған болатын. Осының аясында біз Қазақ жеріндегі исламның жаңағы тәлімін, тағылымын жүргізген елімізден шыққан ғұламалардың бір хрестоматиясын жазуды қолға алған болатынбыз. Осы 9-шы отырыста осы Қазақ жеріндегі тұлғалардың, ғалым тұлғалардың, ислам тұлғаларының тарихи хрестоматиясы талқыланды. Алла қаласа осы жақында жарық көру керек. Кеңесте тағы бір талқыланған мәселе, ол бәрімізге белгілі, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы Ержан Қажы Малғажыұлы 2014-2018 жылдардың аралығын дін және дәстүр діні деп жариялаған болатын. Осы отырыста дін мен дәстүр кітабының екінші томының құрамы, мазмұны талқыланды. Тағы бір айта кететін мәселе, елімізде осы жаназа рәсімдері, жерлеу рәсімдері әртүрлі пікірталастарды, әр жерде әр түрлі, тіпті бір аймақтың өзінде бір ауыл, екі ауылда екі түрлі өткізіліп жатады. Осы мәселелерді алға қойып, өзектілігін ескере отырып, жаназа кітабын Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жазып жатыр. Осы ғұламалар кеңесінің осы 9-шы отырысында жаназа кітабының жаңағы мәтіні талқыланды. Сондай-ақ 4-ші талқыланған мәселе ол пәтуалар. Тағы 5-ші мәселе талқыланған ол еліміздегі медреселердің оқу бағдарламасының бірізділігі. Бұл да өте маңызды. Тағы соңғы жаңағы талқыланған мәселе осы бас муфтидің бастамасымен қайырымдылық мекемелер құруды қолға алып жатыр муфтият. Осы мекеменің жарғысы, жүргізу жүйесі жөнінде құжаттар қабылдады.